алейкум, құрметті көрермен эфирде көкіректің көзі ашылса хабары бүгінгі хабарымызды мұсылманның келбетіне арнап отырмыз нағыз мұсылман қандай болу керек мұсылманның келбеті қалай болу керек бұл, бұл жөнінде студиямызға арнайы қонақ шақырып отырмыз астана қаласындағы шейх кунта ғажы мешітінің бас имамы өмірзақ бекқожа аға студиямызға қош келдіңіз ассалаумағалейкум иә мұсылманның келбеті деп отырмыз бірінші осы мұсылманға анықтама беріп кетейікші мұсылман дегеніміз кім мұслыман әлбетте дегеніміз әлбетте бірінші ол өзі сұранып тұрған сұрақ ә, мұсылман деген кім мұсылман дегеніміз бұл қасиетті ислам дінін ұстанушы соның қағидаларына бой ұсынушы исламның заңдылықтарыменен ә, амал қылушы адамды айтады иә яғни мұсылман деген өзін ә, исламның шеңберінде өзін арнаған исламның шеңберінің ішінде өмір сүретін адам ал енді ислам дегеніміз енді сұрақ туып ислам дегеніміз не ислам дегеніміз алла тағаланың адамзат баласына өзінің мейірімімен жіберген ақиқат жолы яғни ислам дегеніміз бұл даналықтың бұл парасаттылықтың бұл үлкен инабаттылықтың және бір тазалықтың үлкен сара жолы бағыты hmm. яғни ислам дегеніміз бұл адамгершіліктің мектебі деп айтсақ та болады hmm. яғни бұл ислам дегеніміз көркемділіктің сол қайнар бұлағы сұлулық дегенде бұл жерде жалпылама кетеді сұлулық yeah, мінездің yeah. сұлулығы тілдің сулулық. жалпы енді осы ә, ислам дініміздің Исламдың ұстанушы адамды мұсылман деп айтамыз иә яғни алла тағала құран кәрімде иә алла тағала тәуба қылғандарды сүйеді және де тазаланушыларды сүйеді дейді иә мен жаңа айттым ғой тазалықтың діні дедім иә тазалықтың діні ислам өзінің а тұтынушы мұсылмандарға жол көрсеткен ол жолдың ең біріншісі тазалық Ұға. тазалық болғанда біздің күнделікті мынау мойшаға барған немесе барып үйіміздегі жаңағы душ құйынып үсті yeah. басымызды шаңнан топырақтан немесе тазалап жатқан ол тазалықты айтылмайды бұл жерде yeah. оны біз өзіміз онсыз оны жасаймыз оны өзіміз тазалаймыз дегені yeah. тазалық дегеніміз бұл бұл жерде рухани тазалық ейтіп руани негізі мұсылман мұсылмандық келбетке лайықты болу үшін адам баласының бірінші тазалығы ниет ниеттің тазалығы екіншісі ол жүректің тазалығы үшіншісі тілдің тазалығы төртіншісі өзіміздің мінезіміздің тазалығы иә бұл жерде жаңағы құран кәрімде айтып тұрған тауаби деген енді ол тәуба қылушылар деген сөз күнәларына алладан кешірім сұрап yeah. күнәларына өкіну ол біздің діннің негізгі ұстанымының бірі ал енді тазаланушылар деген бұл жерде mm -hmm. міне осы ә, осы рухани тазалануды айтады мынау бір адам мысалы алайық бәріміз алхамдулиллях әлмисақтан бері мұсылманбыз әрине әлімсақтан мисақтан бері мұсылманбыз бірақта біз сол мұсылманбыз деп аузымызды толтырып айтқаннан кейін біз сол мұсылманшылық дәрежеге деңгейге лайықтымыз ба сұрақ осы жерде әрине. сұрақ осы жерде ә, мынау бір адам рамазан келеді рамазан келеді қаншама адам ораза тұтады Үху намаз оқысын оқымасын ол дінде бұрын дінде жақын болсын діннен алыс болсын көп адамдар сондай бір ықыласпенен ораза ұстап кететіндер бар иә yeah. немесе бір өмірінде бір мешітке ә, бармай жүрген бір адам аяқ астынан қажылыққа баратын болып қалады uh -huh. көбінесе оған себеп мысалы қазір өте бір жақсы осындай бір тенденция дейміз ба бі, yeah, yeah. осындай бір әдет пайда болды балалары ата аналарына тосын сый жасап мысалы yeah. so қажылыққа қажылықтың қарылық. жолдамасын әкеліп иә yeah. аяқ астынан тапсырып жатады иә yeah. енді осындай жағдайда адамдар көбінесе мешітке келеді немесе басқа бір өзінің бір намаз оқып жүрген ораза тұтып жүрген бір адамдардан ақыл сұрайды yeah. мен енді осы ораза ұстайын деп едім немесе намаз оқын деп едім немесе қажылыққа барайын uh -huh. деп едім енді осыны неден бастасам екен деген кезде көбісінің беретін ә, жаңағы ақылы ә, бірінші ниет қыласың одан кейін аузыңды үш рет шайып мұрныңды үш рет шайып төбеңнен су құйып жаңа жақсылап тұрып жаңағы ғұсыл дәретін аласың содан кейін сен қажылыққа да дайынсың одан кейін сен намазғада намазға да, намазға да, да дайынсың деп айтады жоқ негізгі ол мұсылмандыққа соның қағидасына кімде кім кіруді ниет қылған болса ол бірінші рухани дәрет алу керек рухын дәреттендіру керек оны қалай иә yeah. жаңа айтқандай ниетін тазалайды одан кейін барып жүрегін тазалайды жүрегін тазалайды жүрегін, жүрегін қалай тазалайды жүректі оның несін тазалайды сұрақ қой иә yeah. жүректі бізді шайтан лағинның толтырып тастаған неше түрлі жаман жаңағы қоқысы бар yeah. оның үшін бірінші ластық бар бірінші немене тәкаппарлық yeah. адамға бір мансап бітсе байлық бітсе ол адам көкірегі керіліп кетеді әри yeah. сосын екіншісі көре алмаушылық mm -hmm. үш үшіншісі қызғаныш біреудің бағын біреудің жаңағы ә, көр алмаушылық пен қызғашекеуенді егіз ә, ғой ә, ә. әрине ә. одан кейін бір кекшілдік Үхым. одан кейін біреуге деген бір жаман теріс пиғыл біреуді жек көру жеркеніш сияқты оның жүрегі оның жүрегі толып қалған толып қалған ондай жүрекке иман қонбай ма қонбайды ой, ой, ой кіргізу мүмкін емес неге иманды адам дегеніміз жүрегі таза адам hmm. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ең алғашында өзі ислам дінін насихаттап ә, меккенің халқына алла тағаланы сипаттап алла тағалаға кәлима қылып алла тағалаға иман келтіріңдер деп yeah. барлық меккеліктерге О, насихат жасаған кезде меккедегі жаңағымктер ә, ма мушриктер жаңағы лауазымды мүшриктер тұрйды айтады, айтады ғой ей ә, мұхаммад саллаллаху алейхи әй мұхаммад сен бізге сол алланы көрсет hmm. сен алланы алдымызға алып кел біздің бұттарымыз сияқты көрейік содан кейін барып сенің алдыңа біз иман келтіріп соған құлшылық етейік дейді сол кезде пайғамбарымыз бір сәт тоқтап қалған кезде алла тағала жәбірейіл періштемен уахимен жібереді да hmm. сол кезде жебірейіл періште айтады алла тағала саған хабар жіберді сен мүшректерге hmm. былай деп жауап бер алла тағала айтты менің үлкенмін менің үлкендігім сондай мен көктегі байтул мамур періштелердің құлшылық ететін мекеніне құлшылық қанасында мен сыймаймын деп айтты мен жер бетіндегі байтул мұқаддас әл ақса мешітіне мен сыймаймын деді мен жер байтул харамға симаймын мен үлкенмін деді мен лә иллаха иллалла мұхаммаду расулулла деп маған иман келтірген пайғамбарға иман келтірген өзімнің жаратқан пендемнің жүрегіне сиямын деді. Тух. жүрегіне сиямын деді міне біз қайдан алып тұрмыз жүрекке алла кірмейді деген сөзді жүрекке кімде кім иман келтірген болса оның жүрегіне алла кіреді көкірегі оянады жаңағы құнанбай заманында құнанбай бабамыздың заманында мынау сол жердегі имам қайтыс болды енді ол уақытта білесіз семей өңірінде ол татарлар ұлтынан татар өкілінен ұлттардан со қазаннан уфадан келіп тағайындалатын иә сол кезде мынау құнанбай өзінің аға сұлтан кезі барып сәлем бермейді имамға сәлем бермейді жатады сосын бір күні уақыт өткеннен кейінжаңа имамның өзі келеді hmm. сонда имамның өзі келген кезде жаңағы ассалауму алейкум, тақсыр деп кірген кезде алейкум ассалам әй имам сенің аллаң қайды депті сонда стафиралла тақсыр олай демеңіз олай демеңіз деген кезде ай сенің аллаңды білмеймін менің аллам жүрегімде деп айтқан екен ғой сол кезде ақиданы сол кезде ақиданы біздің бабаларымыз білген ғой ә, білген иә енді бұл жердегі жаңағы жүрек тазалығы ол ерекше ор мұсылманның ерекше жүрек таза болғаннан кейін ол адамның бүкіл амалдары таза болады да енді тілдің ғай, жаңағы тілдің ә, тахараты тілді тазалау дегеніміз немене ол тілді тазалау дегеніміз ол мысалы біз әлхамдулилла мұсылманбыз біз, біз бисміллә деп сөйлейміз бір сөздің басында иә деп сөйлейміз немесе бізді намаз ә, оқитын болсақ ә, намазымызда біз фатиха сүрелерді оқимыз тіпті намаз оқымаса оқымайтындар бар құран жаттап yeah. алға, алған біледі алланың кәлімі алланың алланың аты шыққан тіл Үм. бұл керек десеңіз қасиеттелген тіл алланың аты біз алланы зікір қылып тұрмыз яғни ол алланы зікір ана адамда даналық бар сол тілден одан кейін ғайбат шығып жатса немесе бұлапыт бір боғау сөз шығып жатса Бұлапыт сөздер шығып жатса онда біз тілім тілімізді не істедік екі жүзділікке салдық тілімізді бір ғайбатқа бір батырдық зікірге бір батырдық сол себепті біздің иманымыздың әлсіздігі осы жерде байқалады сол себепті бірінші мынау тілдің таратын алғызу дегеніміз тілден зікір шыққаннан кейін жақсы алла деген сөз шыққаннан к деген сөз шыққаннан кейін ол тілімізден біз қашанда ғайбат жаман сөз былапыт сөз біз ол тілден шығуға тиісті емес міне тілдің тазалығы деген осы hmm. ә? соны енді мынау мінездің тазалығы емес ол сабыр и yeah. көркем амал адам баласын тек сабырлықпен келеді тек сабырлық арқылы келеді сабырсыз болса ол адам көркем мінезді ұстап тұра алмайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады өзінің хадисінде хси нсудедиә көркем мінез жарым дін дейді yeah. яғни бұл ә, мұсылманның келбетіне біз жақындап келе жатырмыз ол көркемділіктен басталады екен yeah. мына ғылымда эстетика дейді ғой иә yeah. эстетика деген ол сұлулық мінезіміздің көркемділігі пайғамбарымыздың бойынан табылған мінез біз, біз үшін сүннет пайғамбарымыз хадисінде yeah. айтты ғой яғни мен жер бетіндегі күркім мінезді yeah. кемелдендіру үшін жіберілдім дейді иә кемелдендіру үшін яғни мұсылманның ә, сипаты мұсылманның келбеті оның әдемі сөйлігін жаңағы сөзінен іздемейсіз yeah. yeah. оның бағасы оның бағасы оның өлшемі оның мінезінде мінезінде Ә, бір адам намаз оқып жүрсе қажылыққа қажыкең болып аталып жүрсе ұр, ұр, оразасын қаза қылмай жүрсе ә, ол адам алланың ең сүйікті құлы жаннатқа барады деген ұғымдан аулақ болу керек Үху. неге себебі ең бірінші құлшылық ол көркемділік кішіпейілділік көркем мінез адамның бойынан табылатын ең үлкен құлшылық осы ешкімге зарар бермеу ешкімге қолыңменен тіліңменен ешкімге зияның тимеу керек yeah. міне осы ә, мысалы адамның иығындағы ә, екі періште yeah. күнделікті біздің күнәмізбенен көркем жақсы амалдарымызды алланың разы болған амалдарын жазады иә yeah? yeah. жазады иә yeah? ол екі дәфтар кітап дейміз mm -hmm. сол қиямет күні таразының екі басына барып қойылады оның үстіне не жазылған бұл бес уақыт намаз оқыды қажылыққа барды ораза бітті ма олай емес қой hmm. ол адамның барлық алланы разы қылған көркем амалдары оның қайырымдылығы оның мейірімділігі оның кешірімділігі осының бәрі жаннатқа лайықты болған амалдарға кіреді hmm. ал олар көп иә оның күнәларын кешіруіне себеп болатын осы амалдар осы амалдар яғни пайғамбарымыз салллахуей саламның бойындағы мінез қандай кішпейділік, иә солай ғой ә yeah, yeah. мұсылманның мысалы мынау дінді насихаттау тек имамдарға ғана берілмеген молдаларға ғана берілмеген yeah. ислам дінін насихаттау барлық мұсылмандарға берілген қалайша мысалы имам мінберде тұрып айтуы мүмкін уағызды ол жаңа алланың кәләмдарын алланың сөздерін пайғамбардың хадистерін айтып халықтарға ғылыми түрден, түрде насихат айтуы мүмкін и yeah. ал бірақ жалпы қарапайым халық жаңағы мұсылманмын деп еңақ, қарапайым халық yeah. өзінің бойындағы сондай көркем қасиеттерменен өзінің болмысыменен mm -hmm. міне мұсылман деген осындай болады деген сондай халде жүрген болса онда ол адам үндемей жүрген насихатшы Мені қазір мына ә, қазір қараңыз яғни ә, көркем мінезімен ол дінді насихаттап жүр yeah. насихаттап жүр иә mm дінді насихаттап -hmm. жүр көркем мінезіменен бір кешірімділігіменен yeah. бір кестегі бір жақсылығымен yeah. Сонда бір әдемі бір менен. Сонда адам сүйсінетін бір өзінің бір әдет, әдет менен. сол адам адам бір жақсы көріп ә, мені мұсылман деген осындай болады екен қой деген ол адам сон... жанда жүре де келеді yeah. пікір адам yeah ол насихатшы ол насихатшы нағыз мұсылманның келбеті сол келбеті сол ал енді өкінішке орай қазір қалай қазір ә, мұсылмандарға қарап бір кейбір мұсылмандарға қарап енді оның мұсылманшылығы иманы ә, таяз болуы мүмкін әлсіз болу мүмкін Үгі. ол тіпті мұсылмандардың бір мұсылманшылы мұсылман болғанменен оның жаңағы білім білімі таяз болуы мүмкін yeah. діннен білімі таяз болуы мүмкін соларға қарап бүкіл ислам дініне баға беріп жатқандар бар yeah. бір бала ә, қазіргі неге тек тик токқа шығып алып домбыра харам деп ол ислам бүкіл мұсылмандар домбыра харам деп жатқан жоқ ешкім айтқан жоқ ешкім айтқан жоқ пәтужоқ бір, бір қыз бала жас бала бір ақылы толыспаған ә. бір айтты екен деп соны бүкіл бір мұсылманға қарап бүкіл исламға баға беруге болмайды ә. себебі ә, ол пенде болғаннан кейін ә, пендешілік те болады ә. пенде болғаннан кейін яғни yani бір адам бір жаңалыс сөйлеп қоюы мүмкін бірақ сол үшін бүкіл исламды қаралауға болмайды өйткені ол ғалым емес қой ғалым емес иә yeah? ғалым емес қараңыз мынау бір ағылшын исламды қабылдаған ғой mm -hmm. қабылдағаннан кейін біраз уақыттан кейін айтқан екен де мен осы исламды құраннан хадистен оқып қабылдамай егерде адамдарға қарап қарап қабылдаған болсам қабылдаған болсам мен бұл қабылдамас деген ғой себебі mm -hmm. мұсылманның ішінде осы ақлақ мінезі мұсылмандық өзінің сипатына mm -hmm. сай емес адамдар бар ол заңдылық ол заңдылық бірақ жалпы ислам мұсылмандардың бойындағы қасиет ол тұнып тұрған исламның жаңағы құндылықтары құндылықтары сол үшін бұл жерде біз ә, мұсылманның келбеті деген кезде біз бірінші ис исламның абыройын сақтауды ойлуымыз керек Okay. біз өзіміздің бір жатқылығымызбенен бүкіл дінге күйе жақпауымыз керек ә, пайғамбарымыз саллаллахуалейхлам не деп айтты бізге қандай өсиет қалдырды қалдырды әрбір мұсылман күнделікті өзін тәрбиелесін дейді күнде өлгенше біз ақырғы күніігеше өзін тәрбиелеу біреуге ақыл айтпау керек өзін тәрбиелеу керек өзін тәрбиелеу керек бойымызда қандай бір келеңсіз бір қылық болған болса yeah. мүмкін кейде бір аузымыздан бір жаман сөз шығып кетіп қала ма yeah. жоқ әлде бір мұсылман адам бір байқамай біреуді жамандап қоя ма қойма, басқа да бір оғаш қылықтары боламы, ма бір кейбір таза жүрмей қала ма осының бәрі күнделікті тәрбиеге кіру керек себебі біріншіден мұсылман өзіне мұсылман деген атқа лайықты болу керек екіншісі өзінің отбасына лайықты тәрбие беру үшін ол бірінші сөзімен емес ісіменен тәрбие береді өзінің жаңағы этика дейді ғой бізде этикасымен өзінің даналығыменен өзінің ақылыменен өзінің сондай бір жаңағы көркем міезе көркем керек Ұға. ол бірінші қар, қартайған кезде өзінің отбасыңда әулетіңде абыройың болу үшін екіншісі қартайған, қартайған кезде қоғамда сенің абыройың болу үшін Ұға. жалпы мұсылмандардың арасында өзің абыройыңды ә, сақтау үшін Ұға. ең бірінші күнделікті өзінің оғаш қылықтарыңды өзіңе есеп беріп отыруың керек яғни дінге кір келтірмеу керек деген сөз дінге дінге кір келтірмеу керек дінге кір келтіру дегеніміз ол өзіміздің мұсылманшылығымыздың үлкен бір ә, қалайша айтқан кезде ә, нұқса біз үшін үлк, мұсылманшылығымы үлкен нұқсан бұл жерде біз өзіміздің иманымыздың кемел емес екен, екенін иманымыздың әлсіз екенін яғни өзіміздің ә, даналығымыз толыспаған ақылымыз толыспаған екенін сондай бір халыққа сондай қырымыздан көрсетіп аламыз яғни дінді толық түсінбеген адам ғой дінді толық адам яғни дінге деген немқұрайлық болуы мүмкін адам бойында mm -hmm. сондықтан біз мұсылман адам адамда үлкен жауапкершілік бар үлкен жауапкершілік бар ол біріншіден қасиетті дінімізді mm -hmm. дінііздің дінімізге өзіміздің кешірімізді тигізбеу mm -hmm біздің өзіміздің айналамызға қоғамға қоғамға жалпы ә, мұсылман мұсылманның айнасы деп айтамыз жалпы мұсылман бұл адамгершіліктің адамгершіліктің ә, шуағы деп айтуға болады мұсылан адамгершіліктің парасаттылықтың даналықтың ақылдың сондай бір ә, И, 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 инабаттылықтың сонда параса барлық көркем қасиеттердің бәрі мұсылманның бойында жинақталуы керек ғ. егер де ол осы біздің дініміз көрсеткен соның жаңа хадистердің жаңа хадистермен жа, амал қылған болса ол міндетті түрде ол қасиетті бойына сіңіріп алады хабардан ұққанымыз ең бірінші өзіңіз айтқандай ол үш дүние бірінші жүрек тазалығы тіл тазалығы және көркем мінез көркем мінез, мінез тазалығы жүрек тазалығы ниеттің тазалығы жүректің тазалығы сосын тілдің тазалығы сосын мінездің тазалығы сабырлық дөрекіліктен жаңағы ә, сабырсыздықтан міне осы төрт қасиет адамның бойында болса ол адам и yeah. кемелденген адам болады да мұсылманның келбеті осы мұсылманн келбеті осы рахмет студиямызға келіп сауалдарымызға жауап бергеніңізге құрметті көрермен осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз хабарымыздың қонағы болған астана қаласындағы кунта қажы мешітінің бас имамы өмірзақ бекқожа ағамыз болды аман сау болыңыздар